Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы және Самал Жантемір. Маңғыстау облысында коронавирус жұқтырғандар үшін 383 төсек орны бар, 9 жұқпалы аурулар стационары жұмыс істеп тұр. Бұған қоса 2000 орындық 11 резервтік стационар жасақталған. Медициналық мекемелер тиісті аппараттар және 600-ден аса оттегі концентратормен қамтамасыз етілген. 14 стационар орталықтандырылған оттегіне қосылған. Тұрақтандыру қорынан қаражат бөлініп, дәрі-дәрмектің 2 айлық қоры жасақталды. Коронавирусқа байланысты қолға алынған шаралармен аймаққа сапары барысында премьер-министр Асқар Мамин танысты. Үкімет басшысы модульдік жұқпалы аурулар ауруханасына барып, өңірдегі санитарлық эпидемиологиялық ахуалға арналған кеңес өткізді. Басқосуда Ақтау және Жаңа Өзен қалаларында коронавирустың таралу деңгейі жоғары екендігі айтылды. Осыған орай Асқар Мамин сақтық шараларын және екінші кезеңге дайындықты күшейтуді тапсырды. Көкшетау қаласының айналасында бүгіннен бастап санитарлық бекеттер жұмыс істеп тұр. Себебі шаһарда коронавирусқа шалдыққандар соңғы бір аптада 3,5 есеге көбейіп кеткен. Сондықтан осындай қадамға барып отырмыз, дейді аймақтың бас санитар дәрігері. Әр бекетте медицина мамандары мен полицейлер қызмет атқарады. Олар қалаға кіріп шыққан әрбір адамның дене қызуын өлшеп, анкеталық мәліметтерін алады. Сондай ақ COVID-19 деректер базасы арқылы азаматтың коронавируспен ауырғаны немесе вирус жұқтырған адаммен байланыста болған болмаған анықтайды. Яғни шаһарға келіп кеткен әр жолаушы бақылауға алынады деген сөз. Санитарлық дәрігерлер әзірге осындай амалдарды қолданып көрмек. Алайда жағдай ушығып жатса, санитарлық бекеттер блок бекеттерге айналуы әбде мүмкін. Грузияда эпидемиологиялық жағдай нашарлап кетті. Елде вирус жұқтыру деректері күрт артып, ауруханалар толуға шақ қалған. Мамандардың айтуынша, мұндай жағдайға елдегі наразылық акциясы мен парламенттік сайлау себеп. Әлі күнге дейін оппозиция өкілдері қайтадан сайлау өткізуді талап етіп, азаматтарды көшеге шығуға шақырып жатыр. Ал бұл тұрғындардың өміріне қауіпті, дейді мамандар. Грузияда коронавирус жұқтыру деректері тағы да артты. Бір тәулікте 3000-дай адам вирус жұқтырып, 20-сы қайтыс болды. Грузия билігінің айтуынша, мұндай өсімге елдегі наразылық акциялары мен парламенттік сайлау түрткі болған. Осыған байланысты, коронавирус жұқтырған үкімет басшысы барлық министрлік пен ведомстволарды мобилизацияға шақырды. Көшеде болып жатқан саяси процестермен Еуропада вирустың таралу қарқынын ескерсек, инфекцияға шалдығу деректері арта түседі. Бұл факт, және біз оған толық дайын болуымыз керек. Қазіргі жағдай біз күткеннен әлде қайдан ашар. Қазір гүржі дәрігерлері ең маңызды адамдардың өмір сүру мен денсаулық құқығы екенін айтуда. Сондықтан саяси партияларды осы бір қиын уақытта азаматтардың денсаулығын қауіп қатерге тікпеуге шақырып отыр. Өйткені ауруханалардағы төсек орын саны онсыз да шектеулі екен. Ал медициналық қызметкерлер болса жетіспей жатқан көрінеді. Біздегі COVID клиникалар базасында 5000-ға жуық төсек орын бар. Қажет болса, оны 7000-ға дейін жеткізе аламыз. Қазір денсаулық сақтау министрлігі елдегі басқа да емханаларды осы тізімге қосуға тырысып жатыр. Бірақ ең маңызды мәселе адам ресурсы болып тұр. Сондықтан қызметкерлерді жұмылдыру бойынша іс-шаралар өткіздік. Бізге медициналық жоғары оқу орындарының студенттері көп көмектесіп жатыр. Коронавируспен күреске өз еркімен қатысқандардың бәріне алғыс айтам. Грузияда пандемия басталған кезде вирус жұқтырған әрбір науқас мамандардың бақылауында болса, инфекцияға шалдығу деректерінің күрт артуымен жағдай өзгерді. Қазір ауруханаларда бос орын жоқ, сондықтан көбі үйде емделуге мәжбүр. Айта кетейік, бүгінде Грузияда вирус жұқтырғандардың саны 50 000-нан асады. Ғани Мұқаш, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия. Гватемалада дүлей дауыл кезінде қаза тапқандар саны 100-ден асты. Бұған қоса толассыз жаңбырдан кейінгі лай көшкінінен 100-деген үй қирап, 10 000-даған тұрғын зардап шеккен. Жергілікті билік өкілдерінің айтуынша қаза тапқандардың қарасы бұдан да көп болуы мүмкін. Өйткені елдің орталық бөлігінде құтқару жұмыстары әлі де жүріп жатыр. Ертең бізге Панамадан тікұшақтар көмекке келеді. Олар жолай Гондурасты өтініп күндіз елге жетеді. Сосын Гватемаладағы гуманитарлық операцияларға қатысады.
Жалпы это даулы апта басан бері Орталық Америкада 200-дей адамның өмірін қиды. Қазір бұл даул Кариб теңізіне ойысып, Куба мен Америкаға қарай жылжып келеді. Қытай жұмыссыздықты азайтып, жаңа жұмыс орындарын ашуға күш салып жатыр. Жыл сайын түлектер жоғары оқу орындарын бітірген кезде еңбек нарығына қысым күшейе түседі. Мәселен, биыл осындай жасардың саны 8 миллионнан асты. Жұмыссыздықты биыл коронавирус тіптен көбейтті. Өйткені шағын және орта бизнес тоқырап, жұмыс орындары азайған. Жоғары оқу орнын бітірген жастарға биыл жұмыс табу оңай болмайтын түрі бар. Белгі осыған алдын ала дайындала бастады. Білім ордаларында онлайн еңбек жәрменкелерін ұйымдастырды. Тіпті әр оқу орнында студенттеріне жұмыс іздейтін жауапты тұлғалар тағайындаған. Университеттерде жоғары білімі бар адамдарды одан әрі оқыту бағдарламасының ауқымы да кеңейтілді. Жоғары оқу орындары түлектерінің өз мамандығы бойынша оқуын жалғастыруға немесе өзге салада бакалавр дәрежесін алуға мүмкіндіктерін кеңейттік. Жұмыс орындарын құратын кәсіп орындарға субсидия бөлдік. Жастардың біразы өз кәсібін ашқысы келеді. Үкімет осы бастамаларын құптап, осы бағытта алғашқы қадамдарын жасаған кәсіпкерлерді қолдауға миллиардтаған юан мөлшерінде қаражат бөлді. Миллиондаған құрдастарымен қатар Чжао Хуньда биыл университеттегі оқуын бітірді. Ол алдын ала тағылымдамадан өтіп, бірден жұмысқа шықты. Алайда барлық түлектің жолы болды деп айтуға келмейді. Менмен бірге оқығандардың кейбіреуі пандемияның кесірінен әлде алдын ала қамдамағандықтан ауыр жағдайда қалды. Кейбіреулері уақытша жұмысқа тұрса, тағы біреулері университетте оқуын жалғастыруды шешкен. Ал достарымның кейбіреуі әлі күнге дейін жұмыс іздеп жүр. Әзірше елдегі жұмыссыздық деңгейі 6%-тен асқан жоқ. Ресми мәлімет бойынша биылғы жылдың алғашқы 9 айында 9 миллиондай жаңа жұмыс орны құрылды. Осылайша жылдық жоспар орындалды. Алайда уақыт өте бұл мәселе де күрделене береді. Жыл сайын жоғарғы оқу орындарын бітірген адамдардың саны өсіп келеді. Мәселен, биыл олардың саны былтырғыдан 400 мыңға артық. Ғани Мұқаш, Ботагөз Сырғабаева, Әйгерім Сүлейменова, Хабар 24, Қытай. Алматыдағы стриптиз клубтардың бірі тыйым салынғанына қарамастан келушілерге түнде де қызмет көрсеткен. Наурызбай Батыр көшесіндегі үйдің жертөлесінде орналасқан мекеменің заңсыз әрекеті рейд кезінде анықталды. Полицейлер жүргізген тексеріс барысында 13 қыздың тәнін саудалағаны белгілі болды. Олар Алматыға еліміздің әр аймағынан жұмыс істеу үшін келген екен. Санитарлық талаптарды сақтамай заң бұзғандарға қатысты әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 425-ші бабы бойынша хаттама толтырылды. Алматылық ерлі зайыптылар жасырын ойынхана ашқан. Олардың заңсыз әрекетін қалалық экономикалық тергеу департаменті әшкерледі. Тексеріс кезінде ғимарат ішінен электронды ойынхананың 18 жүйелік блогы, 19 монитор табылды. Сонымен қатар 170 мың теңгенің кассалық аппараты тәркіленді. Күдіктілерге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 307-ші бабы бойынша іс қозғалып, тергеу жұмыстары жүргізілді. Кетірілген дәлелдер негізінде ұсталған тұлғалар сот шешімімен 2 жылға бас бостандығынан айырылды. Елордадағы ақылы автотұрақтардың ақшасы тұрғындарға қайтарылмайды. Бұл туралы мердігер компания өкілдері мәлімдеді. Олардың айтуынша, мемлекеттік жекеменшік әріптестік бойынша жасалған келісімді бұзуға ешқандай ескерту немесе шағым түспеген. Компания өз міндеттерін толық орындап келеді. Жоба жеке қаржы есебінен жүзеге асырылып жатыр. Сондықтан кәсіпкерлер әкімдікті келісімдегі барлық міндетін толық орындауға және ақылы автотұрақты пайдалануға беру туралы актіні қабылдауға шақырды. Айта кетейік, елордада ақылы тұрақтар 2018 жылдың қаңтарынан бері жұмыс істеп тұр. Жоспар бойынша олардың саны 5000 орынға дейін ұлғаюы керек еді. Алайда бірер күн бұрын қала әкімдігі жоспар өзгергенін, егер сот шешім шығарса, ақылы автотұрақтарды қайта алып тастауы мүмкін екенін мәлімдеген болатын. Волонтерлер алғашқы медициналық көмек көрсетудің қыр-сырын үйреніп жатыр. Түрлі құтқару операцияларына қатысатын жандар қиын жағдайға тап болған азаматтарға дер кезінде қол ұшын беруге әзір. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын.
Бозбалалық шаққа енді қадам басқан Жаслан Қайдасов бос уақытын мұқтаж жандарға арнайды. Ақтөбе волонтерлер лигасының белді мүшесін әлеуметтік әлсіз топ қатарындағы кезекті отбасынан таптық. Әріптестермен бірге балаларға қажет бұйымдарды жеткізген. Енді жас ерікті алғашқы медициналық көмек көрсету дәрістеріне барып жүр. Бұл тренингті Жаслан кез келген адамға қажет деп есептейді. Себебі төтенше жағдайға тап болмаса да осыдан бір ай бұрын есінен таңған жанға көмектесуіне тура келген. Волонтерлік турнирден шыққаннан кейін жолда пешеходтан өтіп бара жатқан кезде жолдың қақ ортасында әйел адам есінен танып қалды. Сол кісіге көмек көрсетіп, барлық керекті істерді жасап, сол кісіге көмектескен болатынбыз. Бір күн өткеннен кейін хабарласып, жағдайын білдік, бәрі жақсы деп айтты. Дәл я тебе ногу заостряю и методом рычага просто переворачиваем пострадавшего. Бұл естісіз жатқан жанның кедергісіз тыныс алу үшін жасалатын әрекет. Сондай-ақ волонтерлерге жүрек және өкпе реанимациясы, қан тоқтату әдістері үйретіледі. Тренингтер барысында еріктілердің психологиялық дайындығына да ерекше көңіл бөлінеді. Арқашан олармен осы психологиялық тұрғыдан тренингтер өткіземіз. Истерика, әртүрлі тағы да психологиялық жағдайларға байланысты қандай аурулар бар, солармен үйретеміз. Қалай істеу керек екен, төтенше жағдай болып қалса, біз олар дайын болу керек. Егер де олар дайын болмай қалса, оларға да көмек көрсету керек болады. Ақтөбелік волонтерлер лигасында 200-ден астам белсенді ерікті бар. Олардың көмегі қатерлі дерттің белең алып жүздеген адам аурухана керуетіне таңылғанда айтарлықтай сеп болды. Жастар күндіз-түні індетпен күрескен дәрігерлерге ас су тасып, өкпесі қысылғандарға оттегі концентраттарын жеткізіп отырды. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24. Елдің ақпарат кеңістігінде 10 жыл жұмыс істеген асыл арна өз қызметін тоқтатады. Каналдың мұрағатындағы материалдардың барлығы және әлеуметтік желідегі контенті Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының қарамағындағы халық арнасына берілмек. Жаңа телеарна тәулігіне 24 сағат екі тілде эфир таратады. Негізінен Құран үйрену, шариғи сұрақтарға жауап беру сынды діни ағартушылық бағытты ұстанады. Сонымен қатар тарихи тағылымдық және ұлттық руханиятқа қатысты бағдарламаларды көрермен қауымның назарына ұсынбақ. Халық арнасында дін мен дәстүрді сабақтастыра отырып, қоғамдық танымды кеңейтуге бағытталған контенттер де болатын болады. Атап айтсақ, атаның сөзі, ақылдың көзі және інжу маржан, тұлғалар тағылымы, рухани жаңғыру тағы басқа бағдарламалар осы сауалдарға жауап іздейтін болады. Сонымен қатар халық арнасынан мұфтият тынысы, бөлім сағаты, баспасөзге шолу, халалдаму айдарымен ақпараттық сипаттағы бағдарламалар көрсетіледі. Ал асыл арнаның негізінде жаңа тәлім ТВ арнасы іске қосылмақ. Онда ұлттық тәлім тәрбиеге, қазақы құндылықтарға басым беріледі. Осы күнге дейін тәлім тренд біздің бағдарламамыз бар еді. Сол тәлім тренд бағдарламасының негізінде тәлім ТВ құрылып отырғандықтан оның өзінің жолы, ұстанымы, бағыты бар. Біз көбінде телеарнаның бағытын әлеуметтік, отбасылық, мәдени танымдық бағытқа қарай бұрамыз. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.